үздік ең озық және ең тиімді технологиялар бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін дронмен жүріп, әріптерді көшіріп жазамыз. Көшірмемен айналысатын қолтөмірі Браун университетінің зерттеушілері роботты тағы бір қырынан танытты. Ол адамның жазуын және кейбір суреттерді айна қатесіз көшіріп басады. Браун университетінің зерттеушілері роботты жазуға үйретті. Ол әріп пен сөзді айна қатесіз көшіреді. Ол үшін Жапон иероглифтерін жазып жаттыққан. Қолтемір ағылшын, грек, хинди, урду, қытай мен идиш тілдеріндегі әріптер мен сөздерді жаза бастады. Кейін қарапайым суреттердің көшірмесін жасаған. Android курсив пен 6 жастағы баланың жазуын да айна қатесіз көшіре алады. Бірақ араб тілін меңгеру қолынан келмеді. Өйткені мұнда сөздерді оңнан солға қарай жазу керек. Кейінгілі өздігінен сурет салатын қасиеті пайда болды. Android Мона Лизаның көшірмесін жасаған. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар. Google өкілдері жаңа қызмет түрін енгізді. Жаңа функция толықтырылған шынайылық элементі ретінде жан-жануардың бейнесін көруге мүмкіндік береді. Жаңарған Chrome браузері мен Google қосымшасы осындай мүмкіндік ұсынады. Бұл жөнінде Google басшылығы мамыр айында өткен конференция кезінде айтты. Енді аталған функцияны насихаттаумен айналысып келеді. Қызмет түрін кеңінен таныту үшін компания өкілдері твит жариялап, функцияны іс жүзінде көрсеткені. Мамыр айында Pixel телефондағы Google Maps қосымшасында бірнеше фигура пайда болды. Олар қолданушының алдына проекцияланатын бағыт көрсетуші сияқты бірнеше суреттен тұратын еді. Компания өкілдері әлі де ізден үстінде. Google арқылы іздеуді жеңілдетуге ниетті. Мейірімділік корпорациясының өкілдері Chrome браузеріне қауіпсіздік функцияларын енгізеді. Біріншісі куки файлдарды қолдаса, екіншісі сандық мәлімет жинауға қарсы қорғаныс. Екі жаңашылдықта дәстүрлі I.O. 2019 конференциясында таныстырылды. Енді Chrome браузері IETF стандартына сүйеніп, куки файлдарды өңдейді. Бұл қолданушылардың қауіпсіздігі үшін керек. Әйтпесе тиісті жарнама ұсыну үшін қолданушы интернет бетінде бақылауға алынады. Бұл Google үшін тиімді. Үшінші тарап басқасын емес, енді Google-ды таңдайды. Бұл мейірімділік корпорациясы бәсекеге қабілетті етеді. Кірсе еселеп артады деген сөз. Интернет жарнама берушілер көбіне куки файлға жүгініп, қолданушының интернетте әрекетін біліп алады да, осының негізінде тиісті мазмұндағы жарнама ұсынады. Куки файл дегеніміз бұл қолданушының келісім алынған соң оның компьютеріне веб-сайт арқылы орнатылатын файлдар. Аспанда да ұшады, жерде де жүреді. Израиль университетінің ғалымдары әмбебап ұшу аппаратын құрастырды. Бірге тамашалайық. Flying Star-дың қалақтары бар. Квадрокоптерге ұқсаған, бірақ жермен де жүреді. Ол үшін арнайы доңғалақтар қарастырылған. Әуеде ұшырып жерде жүргізу үшін 4 электрлік қозғалтқыш орнатылды. Жер бетінде жүріп өту үшін корпусы мен доңғалақтары белгілі бір градусқа бұрылу керек. Осының арқасында дрон тар деген жерден өтеді. Әуедегі жылдамдығы 54 шақырым сағат, жерде 10 шақырым сағат. Аталған модель Негевтегі Бен Гурион атындағы биологиялық медицина және медициналық роботты техника университетінің зертханасында құрастырылды. Квадрокоптер қалақ пен доңғалақтың еңіс бұрышын өзгертетін жүйеден тұрады. Осы арқылы ұшу аппараты жер бетінде жүреді. Құрастырушылардың айтуынша технология сәлемдемені жеткізуде. Ауыл шаруашылығында қызмет көрсету, егін ору, түсірілім мен көңіл көтеру саласында қолданылады. Дронның өтпейтін және жүрмейтін жері жоқ. Ендеше іздеу құтқару операцияларына да қатыстырылуы мүмкін. Біз дронды әлі жетілдіреміз. Салмағын азайту керек. Сол кезде ұзақ ұшады. Ал ақылды етсек, автономды жүретін еді. Және өздігінен тапсырмаларды орындайды. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.